Assalamu alaikum kurmetli körömendер, арнамызга кош келдиңиздер. Биз бирөөдүн исин сынап, сыртынан күлүүгө дайын турабыз. Онун үстүнө 11 жыл бою суу агызамын деп токтомастан арык казган адамдын үстүнө күмөн менен карайсың кой. Типтен 11 жыл бою арык казган Лагунга эсимдүү эр адам өзүнүн үстүнө өзү де кийде күмөн менен караган кездери болгон экен. Бирок Kırgakçılıktan kırıp bara jatkan aulun körüp şıdap otura almay, kaytsem de egistikke auluma su akelemin dep maksat koygan ündelik Лагунга jırttın sözün elemesten 11 jıl boyu kaza bergen. Endi okuyganın kalay bolganın toluk aytıp bereyik. Ündü elinin Катибала aulunda туу өскөн Лагунга öz aulunun tırmıs tırşılığın öte jaksı biletin. Жылдар бою кыргакчылыктан зардап чеккен аул тургундарынын турмуш тиршилиги өтө начар болгон. Сол турмушу кыйындыкка тап болгондордун арасында Лагунганын өзү де бар эле. Егистик түгүл малдарына шабындыгы жок аулдун тургундары ауыз суунун өзүн көрүшү аулдан барып акелип ичүүгө мажбур болгон. Онун үстүнө бир шелегисин узун сонар кезекте турууга туура келеди. Башка суу болмой жердин кургап егистиктин болмоо эң ауыр касирет. Сүнген адамга. Бул жердин жаңбыры да тавыкка шашкан тарыдай шашырап өтө сирек жабат экен. Кыргакчылыктын зардабын чеккен Катилава аулунун тургундарынын жартысы ауылдарын тастап көшө баштаган. Туган аулунун көз алдында куруп бара жатканын көргөн Лагунга шыдай алмай, бул тыгырыктан чыгуудун бир амалын караштыра баштайды. Ауылдагы өзге тургундарды булай койгонда Лагунга шалдын ер жеткен 4 улу да ауылдарын тастап кетип отурган. Барлыктары кыргакчылык менен тиршилигин сылтап өтүп, туган ауылдарын каңыратып боз калдырып кете берген. Тек Лагунга жасы 60га таяса да, Кудайдан үмүтүн үзбөй, ауылына суу акелүүдүн жолун ойлоп, кыялдоо менен болду. Акыры 15 чакырымдык жердеги өзеннен ауылына дейин арык казууну ойлоп, ауылдагы жигиттерге усунуш таштайды. Олар ауылдын жигиттери 15 шақырым жерден қолмен арық қазу мүмкін емес деп, оның өзін шындыға балап, ісін қолдамай қойған. Бірақ Лагунга шал өзгелерге ұқсап, өмірге шағым айтып отыра беретіндерден емес еді. Ол кетпенін алып, жалғыз өзі арық қаза бастайды. Оны көрген жұрт, сенің есің дұрыс емес. 15 шақырымды қалай қолмен қазып, арық қазбақсың? Ерікпей таста, елге күлкі боласың деп үгіттегендер де табылған. Арық қазамын, ауылыма су әкелемін деген Лагунганы бөтен жұрт былай тұрсын, өзінің туған балаларымен қоса әйелі де қолдамай қойған. Бірақ ауылының құрғақшылықтан көз алдында құрып бара жатқанына шыдай алмаған Лагунга бастаған ісін еш тастамауға уәде берген. Лагунга арық қазуын 1990 жылдың басында бастаған. Таң ертесімен тұрып, қара кешке дейін жер қазумен күнін өткізген. Ол бір күнде демалмастан, ауа райының қолайсыздығына қарамастан, біресе күрегін, біресе кетпенін қара жерге ұрып, арық қаза берген, қаза берген. Арық қазудың сыртында Лагунга үйіндегі сиырларын күтіп, баптап, азын аулақ егістікпен айналысқан. Жалғыз өзінің күн көруі үшін сиырларымен ауласына еккен жеміс-жидегі жеткілікті еді. Ешқандай байлық қуып дүниені армандамады. Бар мақсаты арық қазып ауылына су әкелу болған. Лагунганың арық қазып жатқан жері жай бір құмды жұмсақ жер болса бір сәрі. Бастапқыда 600 метр жері шынын мәнінде жұмсақ құм болған. Кейін топырақ тасқа айналып, тас қопаруына тура келген. Тастақ жерден арық қазу қаншалықты қиын екенін түсінетін шығарсыздар. Лагунга бастапқы 2 жылда арықты жіңішке қылып қазған еді. Бірақ онысы дұрыс болмай, қабырғалары үгітіліп, құлап, жабылып қала берген. Оның сыртында 2 жыл демалысыз жұмыстың кесірінен денсаулығы сыр беріп, жұмысы бәсеңдеп қалады. Жұрттың бәрі, әне айттық қой, қолыңнан келмейтін іске ұмтылма деп сөккендер де болған. Бірақ Лагунга өзінің мақсатынан бас тартпайтынын көрсетіп, ісін қайта бастап, арықты үлкен қылып қаза бастайды. Ақыры 10 жылдың ішінде ұзындығы 15 шақырым болатын, ені 3 метр кеңдікті құрайтын арық қазып шығарған. Кейін 10 жыл бойы еңбегі зая кетпес үшін арыққа су жібермес бұрын, 1 жыл бойы ішін тастармен қатырып, су жүріп кетпейтіндей қылып түзеп шыққан. Кейін ауылынан үлкен өзеннің маңына дейін қазған 15 000 метрлік арығына су жібере бастайды.
Осы кезде нағыз ғажап басталған еді. Лагунға қазған арығы мен жылжыған су әпсетте ауылға жетіп, ауылдағы барша тұрғындардың егістігіне кіре бастаған. 11 жыл бойы жұрт лагунға құр қара жерді жарып, тек арық қазды деп ойлаған. Ал ол судың қалай жылжып баратына дейін өлшеп, су әр тұрғынның үйіне ауласына жету үшін өте сауаттылықпен қазған екен. Өзін сөгіп, жындыға балаған ауыл тұрғындарының әр бірі үшін жақсылық жасап, аулаларына су кіргізіп берген. Енді бұл дегеніміз екінің бірінің қолынан да, көңілінен де келе бермейтін ғажап дүние емес пе? Ал ауыл тұрғындары болса, лагунганың қазған арығынан өздерінің ауласына дейін су келетінін білмек түгіл сезбеген деді. Кеше ғана барлығы жынды санаған лагунга бүгінгі таңда өз ауылының ең құрметті адамына айналған. Дәл қазіргі уақытта лагунга қазған арықтың суы арқылы егістік өсіріп, жағдайын түзеген 3000-ға жуық ауыл тұрғындары емін еркін өмір сүруде. Кезінде ауылдан көшіп кеткен кісілер де қайтып келе бастаған. Уақыт өте келе тұрғындар жер-жерге труба тартып, әр көшеден су ағатындай қылып қойған. Лагунганың осынау баға жетпес ерлігі мен еңбегін естіген ауқатты үнді жігіті ол кісіге өз атынан шер жыртатын трактор сыйлаған. Жергілікті билік өкілдері лагунганы еңбек ері медалімен марапаттаған. Бірақ лагунгаға мадақ та, өзгенің сыйы да, байлық та, атақ та керек емес еді. Ол осынау еңбегін өзінің туып өскен ауылының болашағы үшін істеген болатын. Ол өзгелерге ұқсап, өмірге, билікке шағым айтып, үйінде отыра бермеді. Қолынан келгенше өзінің ауылы үшін бар күшін салып, еш талмастан еңбек ете берген. Ақыры Құдай қалап, еңбегі жанып, нәтижеге қол жеткен. Лагунганы жергілікті бақ өкілдері бірінен соң бірі шақырып, түрлі сайттарға шығарып, әспеттеп, атағын жер жаһанға жеткізсе де, лагунга сол қарапайым қалпында өз ауылында өмір сүріп жатыр. Өзінің 11 жыл бойы қазған 15000 метрлік арығынан аққан су үшін ешкімнен бір тиын да ақы сұрамаған. Оның пікірінше, әр ер адам өз елі үшін еңбек етуі керек. Егер тұтас елін қамтамасыз ете алмаса, тым құрғанда ауылына пайдасын тигізуі тиіс. Ал енді ауылына пайдасын тигізе алмаса, онда отбасына дұрыстап қарау керек. Енді отбасына дұрыс қарамай, өз отбасын асырай алмаған еркек еш уақытта ешкімге шағым айтпасын деген пікір ұстанады екен. Шындығында біз кейде аяқ қолымыз сау бола тұра өмірге шағым айтып, айналамыздағы проблемаларды көріп, үкімет қайда қарап отыр деп өзгені кінәлауға дайын тұрамыз. Біз өзімізше еліміз үшін, тым құрғанда ауылымыз үшін не істедік? Және не істей аламыз, сәлде болса осы жағын ойландық па? Әр нәрсеге өзгені кінәлай бермей, айналамыздағы мәселелерді, проблемаларды өзіміз шешуге тырысайық. Сонда еліміз көркейіп, халқымыз бай қуатты тұрмақ. Алланың қалауымен, егер адам шын қаласа, шын ниет білдірсе, жалғыз өзі тым құрғанда бір ауылдың проблемасын шеше алатыны анық қой. Сіздермен болған ғажаппен сондағы арнасы, сау, саламатта болыңыздар.